сәлеметсіз бе құрметті оқушым сізбен бірге мен математик тренер серік болсын бай. бүгін біз сізбен натурал көрсеткішті дәреже тақырыбын оңай әрі жылдам түсініп алатын боламыз Бастауш сыныпта сіздер қосуды үйрендіңіздер иә мысал айталық үшті өз өзіне төрт рет қосайық оның мәні біз 12-ге тең екенін өте жақсы білеміз ал енді осындай қосындыны ұзақ түрде осылай жазып жатқанша біз оны қысқаша түрде үш көбейту төрт деп жаза салуға болады өйткені біз мына жерде үшті төрт рет өз өзіне қосып тұрмыз түсінікті иә бұның мәні де бізде 12-ге тең ал енді мына қосудың орнында көбейту тұрса не істейміз яғни үшті өз өзіне төрт рет көбейтейік осылай жазамыз бұндай көбейтіндіні қысқаша түрде біз дәреже түрінде жаза алады екенбіз яғни үштің төрт дәрежесі деп айтамыз бұл жерде мына үш өз өзіне төрт рет көбейтіліп тұр деген мағынаны білдіреді түсіндік иә мысал айталық тағы да бестің үш дәрежесі яғни кубы ол не деген сөз ол бесті өз өзіне үш рет көбейтеміз деген сөз бесті үш рет жазамыз сонда оның мәні 125-ке беске тең болады түсіндік иә ал енді жалпы өрнек түрінде жазайықшы а деген сан бар мысалы мына жерде 5 болды иә оның n дәрежесі мысалы мына жерде 3 болды жақсы демек сіз оны біліп тұрсыз а ны өз өзіне неше рет көбейтеміз дәрежеде қандай сан тұр сонша рет көбейтеміз яғни n дәрежесі n рет өз өзіне көбейтеміз деген сөз түсінеміз иә бұл дәреженің анықтамасы бұл жердегі n натурал сан